Бүгін кез келген жерден құтыласың, ертең еш күтпеген жерден тұтыласың. Жастық шақ қазіргісін ғана ойласа, кемел жас бүгінгісін де, бұрынғысын да, болашағын да елеусіз қалдырмайды. Уайым ертеңгі мәселені шешпейді, тек бүгінгі мазаны алады. Өзгеріс өзіңнен басталмай, әлем өзгермейді. Тізесі барлар бүгілер, басы барлар жүгінер. Кемшілікті жақсы өз басынан көреді, жаман жолдасынан көреді. Адам болатын бала алысқа қарайды. Адам жүрген жолмен адам жүреді. Біреу білмегенді біреу біледі. Жақсы мінез бүкіл өміріңнің сарқылмас байлығы. Баланы ең әуелі мейір шапағатқа, одан соң ақыл парасатқа, ақырында нағыз пайдалы ғылымға, еңбекке баулы. Ақыл, қайрат жүректі бірдей ұста, сонда толық боласың елден бөлек. Адам сыртқы көрінісімен қарсы алынады, ішкі дүниесімен шығарып салынады. Тасты тесетін судың күші емес, тамшылардың тұрақтылығы. Ағаш қаншалықты биік болса да, жапырақтары жерге түседі. Алтын отпен, әйел алтынмен, еркек әйелмен сыналады. Шынайы махаббат айырылысумен ұмытылмайды. Өзгені айыптағаныңдай өзіңді айыпта. Өзіңді кешіргеніңдей басқаларды кешір. Адам ең қатты сүйіктісін, ең жақсы түрде жанұясын, ең ұзақ анасын жақсы көреді. Өтірік жылдам шабады, шындық қадам-қадам басады, бірақ сонда да уақытында жетіп келеді. Сабырлы жетер мұратқа, сабырсыз қалар ұятқа. Кен асылы жерде, сөз асылы елде. Жақсы сөз бейне шамшырақ, орнаған мықтап көңілге. Адамдарға жақсылық жасай беруге мүмкіндік жетпеуі мүмкін, бірақ ешкімге зиян келтірмеу бәрінің де қолынан келеді.